Облыс әкімі аппаратының басшысы Шахмардан Байманов төрағалығымен мемлекеттік рәміздер жөніндегі комиссияның отырысы болды. Жиында облыстық қоғамдық даму басқармасының жанынан құрылған инспекциялық топ жұмыстарының есебі тыңдалды. Сондай-ақ облыстық мәдениет және спорт басқармасы Жалағаш Сырдария аудандарында рәміздерді қолдану және насихаттау бағытында атқарылған жұмыстар баяндалды. Облыстық инспекциялық топ 20 сәуір мен 18 мамыр аралығында мемлекеттік рәміздерге байланысты 200-ге жуық мемлекеттік мекемеге зерделеу жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде 18 мекемеден кемшіліктер анықталды. Атап айтсақ, Арал ауданындағы номер 19 олимпиадалық резервтің мамандандырылған балалар жасөспірімдер мектебінің ғимаратындағы елтаңба стандартқа сәйкес орналастырылмаған. Ал Қазалы ауданындағы номер 4 шұғыла бөбекжай балабақшасы ғимаратының сыртындағы мемлекеттік рәміздері тәуліктің қарақы мезгілінде жарықтандырылмаған. Мұндай кемшіліктер Қармақшы, Жалағаш, Шиелі, Жаңаорған аудандарында да кездеседі. Шиелі ауданы бойынша білім бөлімінің нөмір 4 шұғыла санаториялық бөбекжай бақшасы ғимаратының сыртындағы мемлекеттік ту тұғырының түсі стандартқа сәйкес келмейді. 150-ші орта мектебінде мемлекеттік рәміздерге арналған стенд жоқ. Тоғай ауылдық мәдениет ұйымының ғимарат сыртындағы мемлекеттік ту тұғырының түсі стандартқа сәйкес келмейді. Жаңаорған ауданы бойынша білім бөлімінің Сапарбеков атындағы 125-ші жалпы орта мектебінің ғимаратының сыртындағы мемлекеттік рәміздері тәуліктің қараңғы мезгілінде жарықтандырылмаған. Ветеринариялық бақылау және қадағалау комитетінің Қызылорда қалалық аумақтық инспекциясы мемлекеттік мекемесінің ғимараты сыртындағы мемлекеттік ту тұғырының доғалы жоқ. Қызылорда облысының жұмылдыру дайындығы басқармасы ғимаратының сыртындағы мемлекеттік рәміздері тәуліктің қараңғы мезгілінде жарықтандырылмаған. Мемлекеттік рәміздер тәуелсіздігіміздің басты құндылығы, елдігіміз бен теңдігіміздің белгісі. Сондықтан елтаңбамызды еңселетіп, туымызды жықпай жыртпай құрметтеу әрбір қазақстандықтың парызы. Облыс әкімі аппаратының басшысы Шахмардан Байманов рәміздерге құрмет көрсетпей, құндылықтарымызды құнттамаған мекеме басшыларына шара көрілетіндігін жеткізді. Комиссияның қазіргі кезде биылғы отырысын ұйымдастырамыз, қазіргі кезде хаттамаға енгіземіз. Осындай кемшіліктер болды. 20-шы жылы, 21-ші жылы бізде қайталанады, 22-ші жылы тағы да қайталанады. Ертең 23-ші жылы тағы да отырыс ұйымдастырамыз, тағы да осы фактілер бір мекемелерде қайталанып отырса, сол мекеменің басшысына шара көруіміз керек. Қатаң түрде, өткен енді бұл фактілер бір ақ рет емес қой, бірнеше рет қайталанып отыр. Комиссия отырысында облыстық мәдениет және спорт басқармасының басшысы мен Жалағаш Сырдария аудандарының әкімдері мемлекеттік рәміздерді қолдану және насихаттау бағытында атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Жыл басынан бері рәміздерді насихаттау мақсатында 500-ге жуық шара өткізілген және Азия әлем чемпионаттарында бірнеше рет мемлекеттік гимн шырқалып, ту көкке көтерілді. Аудандар мен елді мекендердегі мәдениет және спорт мекемелерінде мемлекеттік рәміздердің қолданыстағы заңнамаларға сәйкес орналасуы мен қолданылуын және уақытылы ауыстырылуын, сондай-ақ тиісті құжаттардың рәсімделуін қамтамасыз ету, оларды насихаттау бағытындағы шаралар күшейту мәселесі басқарманың кеңейтілген алқа мәжілістерінің күн тәртібінде үнемі қаралып отырады және аудан әкімдіктері мен аудандық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімдерімен бірлесіп бақылау шаралары жүргізілуде. Қала және аудан әкімдеріне мемлекеттік рәміздердің 30 жылдығына орай жыл соңына дейін түрлі форматтағы патриоттық шараларды өткізу тапсырылды. Сондай-ақ әрбір басшы өзіне қарасты мекемелердегі мемлекеттік рәміздердің жай-күйін күнделікті қадағалап тұру керектігі айтылды. Әкім Жолтаев, Сырым Өтегенов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.